Біздер Димаш екеуміз тамақ ішіп отырмыз. Асыл мына жақта жатыр, телефонға чипс алып келгенбіз жаңа магазинге барып. Не қарап жатырсың? Ну, не дейді. Ойын ба соны. Кеше біз тойға бардық. Кеше мен тойға тек Асылымды алып кеттім де, Димаш мамасының үйіне қалды. Содан жаңа обедке дейін ұйықтап, обедте тұрып, шай ішіп алып, енді шай ішіп алғам, Димаш мамасынан келіп, чипсы жеймін деп. Берші. Именно сырный түрін аламыз біз көбіне. Или краб, или сыр, да? Не бірден тарсылдай ма? Жапшы, басшы даусын. Бір кез қалып жатыр. Кім? Кім бұл? Қарашы, Асылым. Ол бармайды ғой енді. Кім? Қазір өзім. Мына балаға айтсаң қарамайды, өзім барып қайтайыншы. Кім бұл? Не? Бөпе? Қайдағы бөпе мынау? Мә, түрі қандай қорқынышты. Тыстығы сүйкімді ғой, мам. Мә, қалай, қандай бөпе мынау? Кім тастап кеткен? Біреу бар ма, қарадың ба есікті ашып? Иә, қарадым. Ешкім. Мә, звонок басып тұрған кім сонда? Жүрші, алып көрші ана жерге. Мә, достар, сенесіздер ма, біреу есікті қақты жаңа. Енді біреу бөпені тастап кеткенде, мынандай кішкентай бөпені тастап кеткенде, есікті енді қараса, ешкім жоқ асыпты. Мам, мен бағам, давай. Қайда бөпе мынау, қандай қорқынышты. Достар, Түрі қорқынышты екен мына бөпенің. Достар, мам, Қазақстанда мынандай бөпе жоқ қой. Неге? Тек қана Америка дегендерде болатын шығар осындай бөпе. Ана сендер қарайсыңдар ғой ютубтан, соны чари чари ма, сондай ұқсай ма, иә, андай қорқынышты. Мә, милицияға звондау керек, иә, Асылым? Е, мама, звондамай ақ қояйықшы. Маған ұнап қалды мына бөпе. Сүйкімді ғой, қара. Қойшы, Асылым, мен қорқамын. Біреу есікті қағып, еще тастап кетіп, біздің үйге неге именно біздерге тастап кетті? Мама. Тастап кетті мынаны звон. Бәрібір. Қойшы, Асылым, болмайды олай. Милицияға звондау керек. Бағамын. Қалай бағасың сен оны? Ол қазір түнде жылайды, сосын мамасы іздейді. Жыламайды, жыламайды. Милицияға берсе, ол мамасын табады. Жоқ, жоқ. Мә, мына қыз қатырады. Қыз, мынау қайдағы бөпе? Қайсы түрін көрейік? Мә, достар, түрін қараңыздаршы. Мә, достар, қатырады мына қыз деген. Бермеймін мына баланы, өзі шайқап отыр. Кім бұл вообще, өзі қыз ба, бала ма? Ойбай, мынау бала екен, бала бөпе екен. Мә, мына баланы бермей. Асылым, болмайды бұлай біздің істеп отқанымыз, милицияға звондау керек. Мам, қойшы. Қойшы енді, бұның мамасын табады. Қазір сен оны қалай бағасың? Ол қазір түнде жылайды, сүт сұрайды, оны емізеді мамасы. Оны кім тастап кетуі мүмкін? Милиция келіп тұрса не істейсің? Обычный сүт бере А? Обычный сүт бере салады. Обычный сүт. Мә, ойбай, мына бала жылап жатыр. Асылым, шайқа енді. Мә, мына қарны аш шығар. Е, олай шайқама енді. Жайлап шақ шеш. Үйде. Магазинге барып келе жатырмыз. Жаңа бөпеге Агуша, өздері чипсы алды. Агуша алып келе жатырмыз. Қазір береміз Агуша согын, пюресін. Иә, жаңбыр құйып тұр, бірақ сонда да жаңа бөпе аш қалмасын, жыламасын деп. Агушамен пюре алып келе жатырмыз. Мә, достар, біздер Агушамен сок алып қайттық мына бала жылап жатқасын. Ей, жылама, жылама, енді қазір тамақ ішесің. Мә, мына бала деймін, бәрі жылап жатыр ғой. Агуша береміз қазір. Агуша. Иә, Агуша береміз, сок береміз. Бұл неше айлық екен бұл бала? Тұсқынына қарасаң, жаңа туған бала сияқты. Мынау 6 айға дейін дейді, осыны беруге болатын шығар, осыны береміз. Алтай. Иә, 6 ай. Иә, ал, ашып беремін. Пюрені жеп алды, содан кейін тынышталып қалды, что ұйықтап бара жатыр ау деймін. Сокты жай алып қойшы, Асылым, қазір тұрғасын бересің. Мә, достар, мынау ұйықтап кетті. Ұйықтап бара жатыр Димаш. Шуламаңдар енді. Иә, түш деп жатыр маған Асылым. Иә, жайлап сөйлеп жатырмын ғой. Енді не істейміз, Асылым? Мына баланы мамасын іздеуіміз керек, папасын іздеуіміз керек. Кімнің баласы болуы мүмкін, іздеуіміз керек. А? Болмайды алып қалуға. Асылым, болмайды олай алып қалуға. Мә, мына қыз деген бізге ренжіп жатыр, ашуланып, алып қаламын деп. Алып қаламын да алып қаламын деп жатыр. А, ұйықтап кетті. Аузының айналасын немене мына? Помада ма? Көзінің айналасын не жағып алған? Көзінің айналасын бояп қойған ба? Асыл, мә, мына бөпе ұнап тұрған жоқ. Мына ана сен ютубтан қарайсыңдар ғой, чари чари деп, мынау соның бөпесі сияқты. Түнде қазір біреу келіп тұрса, есік қағып тиеміз. Сол үшін апарып тастау керек. Жүріңдер, ана жаққа барып тамағымызды ішіп алайық. Біз мына тамақ ішіп жатқанбыз. Тамағымызды ішіп алайық, бала ұйықтап жатқанда. Жүріңдер. Светті өшіріп қояйық. Бала ұйықтап жатыр. Кеттік, тамақ ішіп алайық. Мә, балалар жылап жатыр. Жылаған дауыс. Қайсы свет? Орнында жоқ мына бөпе қайда? Құрбақа. Мә, Достар, мына жерде жатқан жаңа баланы ана жақтан жылап, біз отырсақ, жылаған дауыс естілді. Енді келсек, бала жоқ. Е, мына қорқынышты бөпе қайда кетті, а? Чари, Чари бөпе қайда кетті? Іздеші, бар, асылым, қарашы. Достар, мә, достар, тек қана мына жаңа оралып жатқан, тек қана оралып жатқан мына несі жатыр, өзі жоқ. Чари, Чари бөпем, мә, енді не істейміз, а? Жүрші, есіктің алдын қарап жіберші, ашшы есікті, қарап жіберейік. Достар, жоқ ешкім, подъезд тас қараңғы, ешкім жоқ. Жа, кір енді, жүр. Жоқ, қайда кетуі мүмкін ол бөпе, қайда кетуі мүмкін, асылым? Может, Асылым іздеп қарап келатыр. Может, сыртқа шығып кеткен шығар. Ой, ол бөпе жүре алмайды ғой. Жаңа өзі құнтақтаулы бала, бірақ жаңа құнтақталып шыққан мал жатыр мына жерде, бірақ өзі жоқ. Бала қайда болуы мүмкін? Міне бар. А, біреу жылап жатыр. Қайда? А, қайда жылап жатыр?